Сәлеметсіздерме? Мен Жамбыл мектебі ÖЖ балықшы кешенінің 9 сынып оқушысы Орынбасар Қарақат. Фауна экологиясы номинациясы бойынша менің жүргізген жұмысымның тақырыбы Ақбас қазақ сиыры қазақтың ұлттық бренді деп аталады. Зерттеу мақсаты Ақбас қазақ сиырының экологиялық бейімделу ерекшеліктерін зерттеу және оның қазақ халқының ұлттық бренді екенін дәлелдеу. Зерттеу міндеттері Ақбас қазақ сиырының шығу тарихын зерттеу, табиғи орта факторларының тұқымға әсерін анықтау, биологиялық ерекшеліктерін сипаттау, экологиялық маңызын ашып көрсету, шаруашылықтағы тиімділігін талдау, ұлттық бренд ретіндегі маңызын дәлелдеу. Ақбас қазақ сиыры 20 ғасырдың 30-40 жылдары Қазақстан аумағында шығарылған. Ол қазақтың жергілікті сиырларын Герефорд тұқымымен будандастыру арқылы алынған. Қазақстан табиғатына тән ерекшеліктері қыстың суық әрі ұзақ болуы, жаздың ыстық және құрғақ болуы, жауын-шашын мөлшерінің аздығы, кең жайылымдық жерлерінің болуы. Ақбас қазақ сиыры бұл жағдайларға толық бейімделген, суық пен ыстыққа төзімді, ұзақ уақыт жайылымда жүре алады, табиғи шөппен қоректенеді, ауруларға қарсы тұру қабілеті жоғары. Ақбас қазақ сиырының негізгі биологиялық сипаттамалары: денесінің түрі қызыл, басы ақ, бағыты етті, бұқалардың салмағы 800-900 кг, сиырлардың салмағы 500-550 кг, өміршеңдігі жоғары. Ақбас қазақ сиыры табиғи жайылымдарды тиімді пайдаланып, экожүйеге зиян келтірмейді. Ол қосымша жемді аз қажет етеді, бұл табиғи ресурстардың үнемделуіне ықпал етеді. Сонымен қатар бұл тұқым экологиялық таза ет өндіруге мүмкіндік береді. Шаруашылықтағы маңызы сапалы әрі дәмді ет өндіреді, өсіру шығыны төмен, ауыл шаруашылығына тиімді, экономикалық пайдасы жоғары. Ақбас қазақ сиыры Қазақстанда шығарылған, қазақ даласының табиғатына сай, экологиялық таза өнім береді, ұлттық мал шаруашылығының символы. Мен Жусандай ауылы бойынша 3 шаруа қожалығына барып сұхбат жүргізген болатынмын. Сол уақытта жергілікті шаруа қожалықтарында Ақбас қазақ сиырын өсірудің тиімді жолдарын анықтау және оны қандай мақсатта өсіріп отырғанын зерттедік. Бұл жерде Сұлтанбек шаруа қожалығы, Ақжол шаруа қожалығы және Асылбек шаруа қожалығының суреттері көрсетілген. Сұхбат жүргізу барысында шаруа қожалығы иелеріне қойылған сұрақтар: шаруашылығыңызда Ақбас қазақ сиыры неше жылдан бері өсіріледі? Неліктен дәл осы тұқымды таңдадыңыз? Ақбас қазақ сиырының қандай мақсатта өсіріп отырсыз? Бұл тұқымның қандай артықшылықтарын байқадыңыз? Табиғи жайылым жағдайында қалай өсіп жатыр? Қыста күтіп бағу ерекшеліктері қандай? Ауруға төзімділігі қалай? Экономикалық жағынан тиімді ме? Басқа тұқымдармен салыстырғанда айырмашылығы қандай? Болашақта осы тұқымды көбейту жоспарларыңызда бар ма деген. Зерттеу барысында алынған мәліметтер: шаруа қожалықтары Ақжол, Асылбек, Сұлтанбек шаруа қожалығы өсіру мақсаты: ет өндіру мақсатында ет табынды көбейту. Таңдау себебі: табиғи жайылымға бейімді, күтімі жеңіл, экономикалық тиімді. Артықшылығы: ауруға төзімді, қосымша жем аз, суыққа төзімді. Қиындықтары: қыста су мәселесі, жайылым алшақтығы айтарлықтай жоқ. Осы сұхбат жүргізу барысында сандық деректер: бір сиырдың орташа салмағы 450 кг екендігін білдім. Bir жылда алынатын ет мөлшері 220-250 кг екендігін, қосымша жемге кететін шығын төмен, жайылым мерзімі 8 ай, қыстау мерзімі 4 ай. Осы шаруа қожалықтарда табиғи жайылымда бағылады. Табиғи шөп түрлері: бетеге, жусан, изен, көкпек, су көздерінің болуы, өзен, құдық. Биологиялық бақылау: ауруға шалдығу жиілігі төмен, бұзаудың тұрақтылығы жоғары, өсу қарқыны 1 жаста 280-300 кг болған. Зерттеу нәтижесі бойынша Ақбас қазақ сиыры көбінесе ет өндіру мақсатында өсірілетіні анықталды. Шаруалар бұл тұқымды табиғи жайылымға бейімділігі, ауруға төзімді және күтім шығынының аздығы үшін таңдаған. Бұл шаруашылық шығынын азайтып, экономикалық тиімділікті арттырады. Мен зерттеу барысында шаруашылық иелерінің тәжірибесіне сүйене отырып, Ақбас қазақ сиырының табиғи ортаға ең бейімделген тұқым екенін анықтадым. Диаграммада шаруашылықтардың Ақбас қазақ сиырын өсіру мақсаттары көрсетілді. 70% ет өндіру, 20% табынды көбейту, 10% асылдандыру мақсатында өсіріледі. Қорытындылай келе, мен зерттеу жұмысым Ақбас қазақ сиырының табиғи жайылымға толық бейімделген екендігін, экологиялық тұрғыдан тиімді екенін, шаруашылық үшін экономикалық жағынан пайдалы тұқым екенін, Қазақстан климатына төзімділген, экологиялық маңызы жоғары екенін, шаруашылыққа тиімді екенін білдім. Назарларыңызға рахмет.